Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Жауап islam.kz сайтынан алынған. Омар ибн Хаттаб, Алла оған разы болсын, былай деп жеткізеді. Алла елшісінің Алланың игілігі мен сәлемі болсын, қолдарын көтеріп дұға еткен уақытта бетін сипамайынша қолын сүрмейтін еді деген. Бұл хадисті ғалымдарымыз әлсіз десе де Ибн Хажар әл-Асқалани Бұлғұл Марам атты кітабында, Абу Дауыттың хадис жинағында және басқа да хадис кітаптарында Абдулла ибн Аббастан осы хадиске мағыналас хадистерді бізге жеткізеді. Осы хадистің барлығында біріктірер болсақ, хадистің дәрежесі хасан деңгейіне дейін жетіп ол хадиске амал етуге болады дейді. Нәтижеде ғалымдарымыз осылай келген риуаттардың барлығын зерттей келе, Алла тағала әрбір дұға етушінің қол бос қайтармай жайылған алақанға Алланың берекеті жауады. Сол берекетті ең қасиетті жер жүзімізге сүртеміз деген тұжырымға келген. Сонымен үкімі сүннет болып табылады. Құрметті бауырластар, осы видеоның астында подписаться дегенді бассаңыз, сіз біліп жүремін арнасына жазыласыздар. Алда жаңадан шыққан видеоларды бірінші көре аласыздар. Сондықтан жазылып қойыңыздар. Және осы видеоны лайкпен қолдап жіберуге болады. Бұл сіз біздің еңбегімізді бағалағаныңыз болып саналады.